Сегодня в рамках обхода студенческих общежитий мы, молодежное крыло «Жасотан», совместно с информационным порталом 716.kz, мы посетили общежитие номер 1 Кокшетауского университета имени Шокана Уалиханова. К сильным сторонам данного общежития хотелось бы отнести наличие Wi-Fi на всех этажах, наличие медицинского кабинета, изолятора. Также действует компьютерный класс, в котором студенты могут обучаться. Учли наше предложение по настилам в душевые, противоскользящим. К своим примечаниям, рекомендациям мы бы хотели добавить. Первое, это не во всех комнатах работают лампочки. Второе, это по холодильникам добавить их на этажи. И третье, это проблема, которая уже в принципе решается. На 407 человек студентов у нас предусмотрено всего 6 душевых кабин. Сейчас строятся душевые кабины, также вместимостью 6 человек, специально для девочек. Все рекомендации будут нами направлены руководству вуза для их дальнейшего рассмотрения и исполнения. Так, бізде жатақхана просторна, бәрі жақсы деп ойлаймын. Осы оқу жылына біз дайынмын деп айталамын. Біз жатақханаға 405 бала қабылдай аламыз. Ойылғы капитальный ремонт жасақта айтып бір косметический ремонтты ақырындып жасап алдық. Бүкіл краскалар, бүкіл нелер жеткілікті болды. Өзімнің жұмысшыларымның арқасында бәрін істеді деп ойлаймын. Оқу жылына біз дайынбыз. Какие есть слабые стороны, которые вы бы хотели усилить в этом общежитии? Усилить я бы хотела компьютерный жағынан, наверное. Балалардың жағдайы негізінде қазір онлайн болып жатқандықтан сол осы компьютер жағы кішкене қиындау бізде пока. Ну, береміз деп жатыр, алы жаса беріліп қалады. Осы жақында тағы әкелінеді деп жатыр. Жатақхана қызды жайлы. Іш барлығы жақсы. Сыныш, сенің сынысымыз жоқ, бәрі жақсы. Ыңғайлы, жатағымыз жылы. Барлық жағдай жасалған негіз. Басқа сұрағым жоқ. Жо, мен жалғыз тұрамыз на. Қазіргі пандемияға байланысты бір-бірден тұрып жатырмыз. Қазіргі таңда бізде 39 бала тұрып жатыр. 26-сы қыз бала, 17-сі ұл балалар. Олар ұлдар үстіңгі 5-ші этажда тұрып жатыр да, қыздар 2-ші этажда тұрып жатыр. Қазір бала бір-бір комнатадан бір бала жатып жатырмыз. Қазіргі пандемияның байланысты бір-бір баладан. Бәрінде. Балаларға, студенттерге антисептиктар барлығы как положено? Как положено қойылған бәрінде.